Шетелден көшіп келген қандастарымыз азаматтықты 6 ай емес 3 ай ішінде алады. Бұл туралы отандастар қоры ұйымдастырған болашаққа бағдар атты конференцияда белгілі болды. Шараға әлемнің 20-дан астам мемлекетінен қазақтар келіп қатысты. Жалпы 29 жылда елге 1 миллионнан астам қазақ оралған. Бүгінде әлемнің 43 мемлекетінде 6 миллион қандасымыз өмір сүріп жатыр. Өзге елде туып өскен қазақ елге оралғанда ең алдымен бірнеше қиындыққа тап болады. Ең қиыны тіл мәселесі. Көбі орыс тілін білмейді, кейбірі қазақ тілін білсе де жазу қиын. Осындай адамға біздегі мемлекеттік органдар 40 түрлі құжат жинатып қоятын. Бұдан бұлай анықтама саны 20-ға кеміді. Құжаттар бір терезе қағидаты бойынша бір жерде тапсырылады. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев атамекенді аңсап келген ағайындар мәселесін үкіметке, президент әкімшілігіне тағы бір мұқият қарап, қосымша іс-шаралар қабылдау туралы нақты тапсырма берді. Осыдан 2 жыл бұрын өткен дүниежүзі қазақтары қауымдастығының 5-ші құрылтайында берген елбасының тапсырмасымен құрылған отандастар қоры қазіргі таңда қанатын кеңге жайып, шет елдердегі қазақ қауымдастығының өкілдерімен тығыз байланыс орнатуға игі ықпал етуде. Қастерлі қалам және қазақ үй деген екі жоба таныстырылды. Алғашқы жоба елден жырақта жүрген қандастарымыздың тілін үйренуге жол ашпақ. Қазақ үй деген атауды арқалаған жоба алыста жүрген белсенді қазақтардың басын қосып біріктіретін ордаға айналмақ. Жақсы білесіздер, Қасым Жомарт Кемелұлының өкіметке берген тапсырмасы бар. Мынау оралмандар деген сөзді қандастар деген сөзге ауыстыру жөнінен, ол жөнінен біз тиісті заңның жобасын дайындадық. Қазір ол заңның жобасы парламентте қаралуда. Былтыр елімізге 11 мың қандасымыз келген. Бұл бұрынғы жылдардан аз. Сол қазақтың бір шоғыры Қытайда. Шынжаң ұйғыр автономиялық округіндегі саяси ахуалдың шиеленісіне байланысты қандастарымыздың жүріп тұруы шектелген. Дипломаттардың араласуымен қос азаматтығы үшін Қытайдан шыға алмай жүрген 35 азаматтың 30-ы елге қайтарылған. 2019 жылғы 1 қаңтар және 20 қараша аралығында еліміздің Қытайдағы дипломатиялық және консулдық мекемелеріне 38393 этникалық қазақ Қазақстан визасын алып, Қазақстанда тұратын туыстарымен қауышты. Олар өз отанына көмектесу керек. Осылай деген Бердібек Сапарбаев шеттегі қалталы қандастарымызға үш бу сәлемін жолдады. Оның ойынша армяндар мен еврейлерден үлгі алуымыз қажет. Олар алыста жүрсе де өз отанын еш ұмытпайды. Вице-премьердің пікірінше бізде де солай болу керек. Ғабит Бөкенбай, Мақсат Тастенбеков, ұлттық арна.